Жылдам несиеден сақ болыңыз. Қарағандылық тұрғын өзінің жас өспірім ұлына сауда үйіндегі терминалдан жеңіл жолмен несиенің беріле салғанына наразы. Төлем қабілеттілігін растайтын құжатты қажет етпейтін оңай ақшаның қайтарылымы оңай болмайтын сыңайлы. Салават Захарченовтың ұлы осыдан 4 ай бұрын сауда үйінің біріне қойылған терминалдан несие алған. Кейін ол бұл несиені төлей алмай достарынан қарыз сұрап жүрген естіген әкесі мән жайға сондағаны қанық болған. Мынау жерде балам кредит алған 8000. Бірақ біз ешкім білмедік оны алған. Содан ғана білдік. Енді ешқандай справка керек жоқ. Медицинский справка. Анау ақша табатын справка ештеңе керек жоқ мынау жерде. Алдында бітті. Сұрақысы сол мұндай терминалдан несие алғыңыз келсе, жеке куәлігіңізді аппаратқа қойып көрсетсеңіз болды, ақшаны ұстата салады. Бұл жерде ақша төлей алатының жөнінде ешқандай анықтама апарып керек жоқ. Алайда берген соммаға шамамен әр күн сайын 1%-дан 3%-ға дейін үстеме қосылады. Но... А если человек не работает, там какие-то справки надо собирать? Нет. Салават бірнеше рет шағымданған соң, оның ұлына қосылған үстемақы пайызы тоқтатылғанын айтқан. Алайда бұған дейін есептелген үстемақыны қосып төлеуге тура келеді. На основании закона микрокредиттік ұйымға қатысты заңға сай мұндай ұйымдардың барлығы тіркеуге алынады. Ұлттық банктің сайтында есепке алу тіркеуінен өткен ұйымдардың тізімі бар. Егер осы жерде жаңағы терминалды қойған ұйымның атауы тұрмаса, олар мұндай жұмыспен айналысуға құқылы емес. Енді нақты осы адамға қатысты қарызға қосылатын үстемақы тоқталады деп айтқанымен, оны бұл ұйым басқа ұйымға үстемақысымен сатып жіберуі мүмкін. Әрі қарай бұл қарыз өсіп коллекторға жіберуі ғажап емес. Заңгерлер мұндай терминалдың құрығына түсіп қалғандар болса, прокуратураға шағым түсіріп, қаржылық мекеменің қаншалықты заңды жұмыс жасап отырғанын тексеруді талап ету қажеттігін айтады. Арайлым Сатвалдығызы, Рустам Бараев, Наталья Заяц, 5 арна.